Дүйсенбіден бастап мемлекеттік мектептердегі 1-мен 4-ші сынып аралығындағы оқушылар тегін ыстық тамақпен қамтамасыз етіледі. Шымкент қалалық білім басқармасының басшысы Жанат Тажиева арнамызға берген сұхбатында дәл осылай деген. Бүгіннен бастап қаламыздағы білім ошақтарында осы жүйе іске қосылды. Соның бірі Ыбырай Алтынсарин атындағы номер 65-ші мектеп гимназиясы. С 1 по 4 класс мы сейчас... Қазір бастауыш сынып оқушыларын тегін тамақтандырып жатырмыз. Оған мемлекет есебінен ақша бөлінеді. Біз таңғы асқа ботқа береміз. Түскі асқа сорпа және қою тағам қарастырылған. Бізге алдын ала бір апталық аш мәзірі жасалып қояды. Ал осыған дейін бізде ашқанада 13 қызметкер болса, қазір олардың санын 18-ге арттырдық. Себебі тегін тамақтанып оқушы саны көп болған соң үлгермедік. Азық түріктің құнарлығына, сапасына, жарамдылық мерзіміне міндетті түрде көңіл бөлеміз. Барлығын тексеріп аламыз. Асханадағы тағамның сапасы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті өкілдерінен бөлек мектепшілік комиссия мүшелерінің де бақылауында болады. Олардың сөзіне сүйенсек, мектеп асханасында гигиена асты әзірлеу ережесі толығымен сақталып, барлық жағдай жасалған. Барлық қызметкерлер өздерінің жаңағы өздеріне бекітілген деңгейлік жұмыстарын барлығын өз дәрежесінде орындалып жатыр. Тамақтар жылы, балалардың ішуіне ыңғайлы, жаңағы менюде көрсетілген шайы, какаосы барлығы орында. Біз айына екі рет осы асхананың жұмысына, асхананың ішкі жұмыс тәртібіне байланысты екі рет тексеру жүргізіледі. Бірінші кезде кемшіліктер кететін болса, екінші тексеру барысында сол кемшіліктерді жою барысында жұмыстар жасалынады. Оқушыларды ыстық тамақпен қамтамасыз ету үшін бюджеттен 8 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Яғни бір балаға тиісті асқа бекітілген сумма мөлшері 434 теңгені құрайды. Мамандар қаржының дұрыс жұмсалуын бақылау үшін төлем картасы арқылы есептесу жобасын енгізу жоспарда дейді. Екі нұсқа ұсынылып жатыр. Біреуі төлем картасы арқылы оқушы есеп айырысады. Асханамен екінші QR-код арқылы. Төлем картасы арқылы ол күнделікті баланың тамақталған қаржысы қанша теңге тиынына шейін көрініп тұрады. Кез келген құзырлы мекеме осы тамақтануға байланысты қаржыны тексеруге келген кезде барлығы ашық, айқын көрініп тұратын болады. Бастауыш сынып оқушыларын тегін ыстық тамақпен қамтамасыз ету жүйесі мемлекеттік мектептерде бүгіннен бастап іске қосылып жатыр. Ал жекеменшік білім беру ордалары бұл жұмысты алдағы екі аптадан кейін қолға алатын көрінеді. Аида Қарсыбайқызы, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.